Баршаңызға қайырлы күн, құрметті менің алтын көрермендерім. Менің арнама қош келдіңіздер. Сіздермен бірге Гүлбану. Бүгін сіздерге өте жұмсақ, нәзік болып пісіп шығатын бупипай тортын пісіріп көрсететін боламын. Ендеше ең маңызды жерлерін жіберіп алмас үшін міндетті түрде видеоны соңына дейін қарауды ұмытпаңыздар. Өте дәмді, сондай нәп-нәзік болып шығатын бупипай тортын міндетті түрде дәл осы рецептпен жасап көріңіз. Сіздерге ұнайды деген сенімдемін. Осы видеоның астына описание бөліміне толық құрамын жазып қоятын боламын. Ендеше менің арнама тіркелмеген жаңа көрермен болсаңыз, тіркеліңіз, лайк басыңыз және де пікір қалдыруды ұмытпаңыз. Ең алдымен сары майымызбен шоколадымызды ертіп алатын боламыз водяной баняда. Шоколад менде Қазақстан шоколады, ал сары май 82,5% сары май. Микроволновкада да ертіп алуға болады. Мінекей водяной баняға осылай қойып, ерігенше енді біздер жұмыртқа мен құмшекерді миксерлеп алатын боламыз. Бізге 5 дана жұмыртқа қажет. Егерде сіздерде жұмыртқаларыңыз үлкен болатын болса, онда 4 дана жұмыртқа қолданғандарыңыз дұрыс. Менде жұмыртқам кішкентай болғандықтан 5 жұмыртқа салдым, және де 200 немесе 170 грамдай құмшекерімізді салып, миксердің көмегімен жақсылап аппақ болып көпіргенге дейін араластырып отыратын боламыз. Мінекей біздің массамыз осылай аппақ болып көпірді, яғни 3-4 минут шамасында осылай миксерлеп алдық. Енді осының үстіне жаңағы ертілген сары майымыз бен шоколадымызды салатын боламыз. Бізде сары майымыз бен шоколадымыз толықтай осылай еріді. Еріген шоколадымыз бен сары майымызды бірден салып жібермейміз. Өйткені 30-40 секунд аралығында салқындатып алғандарыңыз дұрыс. Бірден салып жіберсеңіздер, біздің жаңағы массамызда жұмыртқа бар болғандықтан пісіп қалуы мүмкін. Сол үшін кішкене 30-40 секунд аралығында суытып аласыздар, және де массамызға салғаннан кейін бірден миксердің көмегімен жақсылап осылай араластырып алатын боламыз. Ерітілген шоколадымыз бен сары майымызды массамызға салғаннан кейін бірден миксердің көмегімен осылай араластырғандарыңыз дұрыс. Себебі біздің массамызда жұмыртқа бар болғандықтан жұмыртқамыз пісіп қалуы мүмкін. Сондықтан миксердің көмегімен осылай бірден тез-тез араластыра отырыңыздар. Мінекей осылай барлығын миксердің көмегімен араластырып алдық. Енді бізге електен өткізілген ұн қажет болады. Осы ұнның үстіне какао саламыз. 2 ас қасық какао саламын. Және де оның үстіне 1 шай қасық разрыхителімізді салып, барлығын жақсылап араластырып алатын боламыз. Мінекей енді осы ұнымызды жаңағы массамызға салатын боламыз. Барлығын бірден салып жібермеңіздер, онда 2 немесе 3 бөлікке бөліп саласыздар, және де миксердің көмегімен біркелкі массаға келгенге дейін жақсылап миксерлеп алатын боламыз. Мінекей біздің қамырымыз дайын. Қамырымыз осындай болып шығу керек. Сұйық та емес, қою да емес, орташа көлемде, яғни дәл осындай болып шығуы керек. Енді бізге пергамент қағазы қажет болады. 4 үштік пергамент алдым, яғни қамырымызды 4 бөлікке бөліп пісіріп алатын боламыз.
Пергамент қағазының пакылан түрін қолдануға кеңес беремін. Өте сапалы, дәл осы түрін қолдандым мен. Енді бізге осындай форма қажет болады. Форманың үстіне жаңағы пергамент қағазын осылай төсеп аламыз. Оның үстіне кольцомызды, яғни осылай дөңгелек формасын шығарып алатын боламыз. Сызып алсаңыздар да болады, бірақ осылай жасауға кеңес беремін. Өте оңай. Мінекей осылай дөңгелек, яғни формамыз шыға келетін болады. Бізде 4 қамыр шығатын болғандықтан 4 қағазымызды да алдын ала осылай формасын шығарып дайындап қоятын боламыз. Пергамент қағаздарын осылай дайындап алдық. Енді қамырымызды салып шығатын боламыз. Қамырымызды пергамент қағазының кішкене ойықтау жерін аударып алып, осылай салып шығатын боламыз. Бірдей шығу үшін шамамен 6 немесе 7 ас қасықтай осылай әр бір қағазға, яғни 6-7 ас қасық қамырымызды осылай салып шығатын боламыз. Менде 7 ас қасықтай кетті бір қағазға, және де осылай теп-тегіс етіп, бірдей қылып қамырымызды дөңгелек формаға келтіріп алатын боламыз. Осы уақыт аралығында пештеріңізді 170 градуста қыздырып дайындап қойсаңыздар болады. Шамамен 5-6 минут аралығында піседі. Негізі қарап отырғандарыңыз дұрыс. Біздің корждарымыз, яғни қамырымыз тез пісетін болғандықтан, міндетті түрде пешкаға салғаннан кейін басында тұрып қадағалап алғандарыңыз, яғни қарап тұрғандарыңыз дұрыс. Мінекей біздің корж, яғни қамырларымыз 5 минут аралығында пісіп шықты менде. Бұл енді сіздің пешіңіздің ыңғайына қарай негізі 5 немесе 7 минут аралығында пісіп шығады. Енді біздер кремін дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге сливки 33%-ығы қажет болады. Ыдысымыз міндетті түрде құрғақ болуы керек. Құрғақ ыдысымызға сливкимізді осылай салып алып, жақсылап миксерлеп алатын боламыз. Біздің сливкиіміз осылай қоюланған кезде оның үстіне 100 грамм шамасында сахарная пудрамызды салып, тағы да жақсылап миксердің көмегімен миксерлеп алатын боламыз. Шамамен қоюланады біздің массамыз. Қоюланғаннан кейін оның үстіне маскарпоне немесе творожный сыр қолдансаңыздар болады. Мен маскарпонияның орнына творожный сыр қолдандым. 200 граммдай творожный сырымызды салып, тағы да жақсылап бір келкі, яғни креміміз қоюланғанша миксердің көмегімен миксерлеп алатын боламыз. Мінекей біздің креміміз дайын болды. Креміміз осылай қоюлануы керек. Өте жұмсақ, сондай үлпілдек крем шықты. Енді осы кремімізді тортымызға жағып шығатын боламыз. Бізге ол үшін осындай насадка және де тортқа арнайы қапшық болады. Осы қапшығымызға насадкамызды кигізіп, креміміздің барлығын осының ішіне салып алатын боламыз. Мінекей енді дәл осылай видеодағыдай кремдерімізді жағып шығатын боламыз. Міндетті түрде корждарымызды алдын ала суытып дайындап аламыз. Ыстықтай кремді жағуға болмайды. Корждарымызды суытып, осылай кремімізді жағып шығатын боламыз.
Құрметті көрермендерім, менің видеом сіздерге пайдалы болып ұнап жатса, міндетті түрде қазақ каналдарының дамуына өз үлестеріңізді қосыңыздар. Арнаға тіркелмеген жаңа көрермен болсаңыздар, тіркеліңіздер, лайк басыңыздар, пікір қалдырыңыздар. Сіздердің әрбір қолдауларыңыз мен үшін өте маңызды. Менің арнамнан торттан бөлек түрлі ыстық тағамдардың, тәтті рецептердің, сонымен қатар бауырсақ, ыстық самса, түрлі барлық өздеріңізге керек заттарды, яғни рецепт түрлерін таба аласыздар. Сол үшін менің арнамнан алыстамаңыздар. Әлі де алдағы уақытта сіздермен керемет үй жағдайында тез және де үйдегі бар заттармен дайындалатын рецепттермен міндетті түрде бөлісіп отыратын боламын. Мінекей кремімізді осылай толықтай барлығын осылай жағып шығатын боламыз, тегістеп. Лопатканың көмегімен барлық жерін осылай теп-тегіс етіп жағып шығатын боламыз. Енді осының үстіне екінші қамырымызды да қойып, тағы да кремімізді жағып шығатын боламыз. Мен көрсетілген рецепт бойынша жасасаңыздар, торттарыңыз өте керемет, сіздерге ұнайды деген сенімдемін. Жұмсақ болып, нәп-нәзік болып шығады. Міндетті түрде үй жағдайында жасап, жақындарыңызды, балаларыңызды қуантып қойыңыздар дегім келеді. Мінекей көріп тұрғандарыңыздай 3 қамырымызға да кремімізді жағып, кесек-кесегімен орналастырып, кремімізді толықтай жағып шықтық. Лопатканың көмегімен осылай тегістеп алсаңыздар болады. Соңғы бірінші бетіне қамырымызды орналастырып аламыз осылай. Бірақ оның бетіне крем жақпайтын боламыз. Біз оның орнына, яғни ганаш, шоколадты крем қолданатын боламыз. Сіздерге қазір шоколадты крем, яғни ганаштың дайындалу жолын көрсететін боламын. Бізге 82,5% сармай қажет болады. Осы сармайдың үстіне шоколад, яғни Қазақстан шоколадын осылай ұсақтап, водяной баняда ертіп алатын боламыз. Мінекей шоколадымыз бен сармайымыз еріп дайын болды. Ыстықтай кремімізді салмаймыз, өйткені кішкене суытып алғандарыңыз дұрыс. Біздің шоколадты креміміз суыды, енді осыны торттың үстіне осылай салып шығатын боламыз. Кремімізді міндетті түрде толықтай осылай барлық жеріне, шетіне жететіндей етіп, әдемілеп қасықтың көмегімен жағып шығатын боламыз. Шоколадты кремімізді осылай жағып шыққаннан кейін біздің тортымыз дайын. Дайын болған тортымызды кем дегенде 2 сағатқа мұздатқышқа жібереміз, немесе бір түнге қалдырсаңыздар тіпті керемет болып шығады. Дайын болған тортымызды өз қалауларыңыз бойынша әсемдеп ұсына берсеңіздер болады. Мен сияқты осылай шоколадтың көмегімен әсемдеп ұсынсаңыз болады, немесе түрлі жеміс-жидектерді қолдансаңыздар да болады. Бұл әрине өздеріңіздің фантазияларыңызға, яғни байланысты. Осымен біздің тортымыз дайын. Міндетті түрде жасап көріңіздер, сіздерге ұнайды деген сенімдемін. Назарларыңызға үлкен рахмет, құрметті көрермендерім. Келесі видеоларда кездескенше жасап жақындарыңызды қуантып қойыңыздар. Барлықтарыңызға ас болсын. Мені қолдау ретінде арнаға тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздердің әрбір пікірлеріңіз мен үшін өте маңызды. Келесі видеоларда кездескенше.